Қайырлы күн оқушылар, бүгін дүниетану 4-ші сынып жасанды ортадағы қауіп-қатер. Бүгінгі сабақта сен үй жағдайында болатын қауіп-қатер туралы білесің. От, су, газды қолданудың түрлі сақтық ережелерін үйренетін боласың. Тірек сөз: жасанды орта. Сызбаға қарап, адамның қандай ортада тіршілік ететінін айт. Жанды және жансыз табиғатқа мысалдар келтір. Қалай ойлайсың, адамның жасанды тіршілік ортасына не жатады? Адамның тіршілік ортасы, балалар, екіге бөлінеді: табиғи және жасанды. Табиғи дегеніміз не, балалар? Бізде табиғи дегеніміздің өзі екіге бөлінеді: жанды, жансыз. Мысалға, балалар, табиғиға мысал келтірсек, тау, тас, табиғатты айта аламыз. Мысалға, осы табиғатты біз екіге бөлеміз: жанды, жансыз. Өсімдіктердің, жануарлардың, құстардың мысалға жаны бар. Дұрыс па, балалар? Тірі, жанды деп айтамыз. Ал жансызға, балалар, тас, тау, тағы да топырақ, осы заттарды, балалар, табиғи және де жансыз табиғи тіршілік ортаны айтамыз. Ал жасанды, балалар, адам қолымен жасалған орта. Мысалға, біздің киімдеріміз, жиһаздарымыз, неше түрлі заттар, барлығы адамның өз қолынан жасалған заттар. Біз жасанды ортада өмір сүреміз. Бұл адам қолымен жасалған жасанды дүниелер. Адам баласының өз қажеті үшін жасаған дүниенің бәрі жасанды ортаға жатады. Суретке қара, тұрмыс құралдарының адамға тигізетін пайдасы мен қауіптілігін айтып бер. Жақсы, балалар, жасанды заттардың барлығы адамға пайдасы мен оның қауіптілігі де бар. Мысалға, газ плитасы. Бұнда біз өзімізге керекті асымызды дайындап аламыз. Бұл адамға тигізетін пайдасы. Ал қауіптілігі, балалар, егерде бұл біз газымызды сөндіруге ұмытып кетсек, немесе өрт шығуы мүмкін, балалар. Жақсы, екінші суретке қарасақ, үшінші суретке де қарасақ, балалар, бұл барлық техниканың, балалар, жасанды заттардың адамға тигізетін пайдасы зор. Бірақ та егерде біз уақытылы қолданбай, оны сөндіруге ұмытып кетсек, бізге өте қауіпті, балалар. Бұл құралдардың бәрін адам өзіне қолайлы болу үшін жасады. Бірақ кез келген заттың адам өміріне қауіпті әрі қауіпсіз жақтары болуы мүмкін. Көп нәрсе өзімізге байланысты. Адам құралдарды дұрыс пайдалана білсе, олар ешқашан зиян тигізбейді. Енді, балалар, суреттегі жағдайларға қандай кеңес бересіздер? Бірінші суретте бала өзінің ойынын ойнап отыр, бірақ та газдың үстіндегі шәйнегін сөндіруге ұмытып кетті. Бұл балаға қандай кеңес бересіздер? Ал екінші суретте ше қандай кеңес берер едіңіздер? Балалар, үйде өрт шығуы, газ таралуы, су құбырының жарылуы мүмкін. Бұндай жағдайда сіздер не істейсіздер? Өрт шыққанда, балалар, не істеу керек? Өрт кезіндегі қауіпсіздік ережелері: ыстық электр құралдарына су шашуға болмайды. Терезені ашпа. Өрт кезінде тығылуға болмайды. Үйден тез шығып қабырғаны бойлап жүр. Түтін иісінен уланбас үшін мұрныңды сулы шүберекпен жап. Лифтіні жедел сатынып пайдаланба. Өрт кезінде көршілерден көмек сұра. Өрт сөндірушілерге хабар беруін өтін. Үйде бір нәрсе жана бастаса, отты жылдам сөндіруге тырысу керек. Ол үшін жанған нәрсенің үстін көрпемен жаба салған дұрыс. Ауа болмаса, от жылдам сөнеді. Мұрынды сулы орамал немесе сүлгімен жауып, сыртқа шық. Ал егер от жалыны өрши бастаса, арнаулы орындарға қоңырау шалу керек.
Өрт қаупі ұлғайса, 101 нөміріне қоңырау шалып, өрт сөндірушілерді шақыру қажет. Үйдегі адамдар жылдам сыртқа шығуы тиіс. Ал бөлмеге газ таралғанда не істеу керек? Егер үйде газдың иісі сезілсе, жылдам терезені ашып, бөлмені желдету керек. Содан кейін газ плитасының ашық жабықтығын тексеріп, құбырғы бекітілген кранды ажырату қажет. Газдың иісі бар бөлмеде сіріңке жағуға, жарықты қосуға болмайды. Ауаға жиналған газдан жарылыс шығуы мүмкін. Газ иісі жойылмаса, дереу газ қызметіне немесе 104 нөміріне қоңырау шалуды ұмытпа. Ал балалар, су құбыры жарылғанда не істеу керек? Бірінші, суық су мен ыстық су келетін тетікті жап. Егер құбыр жарылып кеткен жағдайда, ата-анаңа хабар бер, немесе 112 нөміріне қоңырау шалу. Көмек сұрау қажет. Көршілеріңді көмекке шақыр. Жақсы балалар, назарларыңызға рахмет. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.